Бүгін 2021 қаңтар өте маңызды күн, білесіздер. Сіздерге рахмет, қастер мен мұрагердің сотына қолдап видео үндеу жариялағандарыңызға. Ол видео үндеулеріңіз Құдай қаласа жарияланады. Тіке жариялайтын форматта ғой, онда иншалла тіке жариялаймыз. Соттың нәтижесін білдіңіздер ме? Сағат 4-те нәтиже шығады деп сот аяқтады, жарыс сөз аяқтады. Сол жарыс сөздер бәрі аяқтап, жаңа соттың процесін жаңа үзіп шалып көріп отырдық, жеке кісілерден біліп отырдық. Енді бұл жерде бір нәрсенің басын ашып сіздерге айта кетейік. Қастар мен мұрагердің сотына және Қытайдан қашып келген Тілек Тәбәрәктің сотына мүмкіндігінше кедергі жасауға тырысқан бізде қаскөй топтар болды. Ол қаскөй топтарды тағы да категориясы бойынша екіге айыруға болады. Біріншісі кәдімгі Қытайдың жалдамалы күштері. Олар қастер мен мұрагерді жаңа ұры екен, мал ұрысы екен, анау екен, ақ екен, көк екен деп оны ашықтан әшкере осы Қазақстанда ресторан ашқан, тойқана ашқан, Қытайдың ақшасымен байыған, Қытайдан келген қазақтың ішіндегі қытайшыл күштер солар ашық-ашкере өздерінің жалдамалы иттері арқылы өздерінің жақтас топтарында таратып артынан әлеуметтік желіге кетті. Оны білесіздер. Екіншісі, бұл осы Қазақстандағы бір мәлім бір күштер, олардың көбі жаңағы біз бәріміз 2019 жылы Қазақстан халқының саяси сауатының өскен жылы ғой, Қосанов оқиғасы менен. Сол өтірік ұлтшыл, өтірік әртістер. Олар әртістер. Мына әлеуметтік желіде жүреді, олардың кейбірі заңгер, кейбіреуі жаңағы бір белсенді, еш жерде ешқашан жұмыс істемейді, бағып отырған, өсіріп отырған сиыры малы жоқ, тауып отырған табысы жоқ, бірақ жыл 12-ке Шымкентте, Алматыда қайда оқиға, қайда жаңа дау болады, шауып жүреді. Олар кәдімгі кәсіби әртістер. Олар белгілі бір мүттелі топтардың мүттесін қорғап әлеуметтік желіде жазады, қарала дегенді қаралайды, мынаны құртыңдар, састыңдар десе әлгіге нәжіс шағады, өсек дейді. Ол сол адамдар осы Ләззат Ахатова ханымға барынша кедергі жасады. Білесіздер ғой, қаралады, жалалады, біліксіз деді, анау деді, мынау деді, отырып алып әулесіді, көсемсіді. Сосын біз оларға айттық, жарайды. Біз қастер мен мұрагердің ісін патенттеп алған жоқпыз. Ендеше сен 100 адвокат тапсаң да, 100 адвокаттың самолетін, таксиін өзің төле. Болды, өзің төле, өзің көтер, өзің соларға адвокат қылып қой. Біз оны өзіміз қаржысын төлеп, самолетін төлеп, қонақ үйін төлеп, Ләззатты біз ең білікті адвокат деп, соны таптық, соны таңдадық, соның ақшасын төледік. Қастер мен мұрагерге біздің кеткен, тек самолетке кеткен тергеу жұмыстар кезінде ақшамыздың өзі миллион бәленге жығылды. Өткенде бір есептегенде миллион жарымнан жығылды. Тек өткенде болмай қалған сотқа бізге куәгер ретінде Бекзат Мақсұтхан барды, Қытайдың консулдығынан шыққан басқа да куәгерлерді алып бардық. Солардың бәрі барып, сот 5-ақ минут ашылып, солардың бәрі кері қайтты. Соның өзіне біз жарты миллион теңгеге жуық ақша, анығында 400 бәлен мың теңге ақша жұмсап қойдық. Енді жаңағы диванда отырып ап, креслода отырып ап, ақыл айтқыштарға мен айтып, сізде біз сияқты еңбек істеңіздер, кәсіпкер жігіттерге барамыз кәдімгі біз. Мынаның билетін алып бер. Мынаның таксиін төле, мынаның пойыз билеті 12 мың екен, мынаның такси жаңағы 10 мың екен деп солардың бәрін ұйымдастырамыз. Мына кісіні мынаған, ана кісіні анаған тапсырып, билетін алғызып, күнде бәлен звондап, тықақтап, құлқылдап, алдың ба, ойбай, алдың ба, бір вагонда болмай қалмасын деп жүріп, соны ұйымдастырамыз. Ұйымдастыру біздің жұмысымыз. Ал енді дәл қазір ең соңғы сот болды. Сағат 4-ке дейін дұға тілейміз. Тағы да әлде бір әртістер кіріп кетпесе, бұл екі жігіт қалуға тиіс. Себебі халық ашынып отыр, сіздер сияқты ұлтшыл азаматтар көптеп келді, оянды. Халықтың қазір саяси санасы, Қытайға деген ыза кегі ашуы максимум шекте тұр. Қазір бір шырпы тартсаң лап етіп жанудың аз алдында тұр. Біз енді өз тойында өз төбелес шығаратын ақымақ емеспіз, ел біздікі, отан біздікі. Бұл жерде біз бірдеңкені аударып төңкеріп жіберейік деп ойламаймыз. Бірақ халықты билеп төстеп номенклатуралық
әкімшілік, әміршілдік жүйемен үйреніп қалған советтік психологиядан әлі арылмаған ескі коммунистер қазақ халқының мүддесімен бұрын санаспаған болса, енді санасуға мәжбүр. Егер санаспаса, біз өз айтқанымызды орындата алатын күшіміз бар екендігін дәлелдедік. Солай ғой. Біз осы екі жігітке қандай да бір жаза тағайындалудың бәріне қарсымыз. Бір жылға қамақ, екі жылға қамақ, жарты жылға лагерь, түрмеге қамау, бәріне қарсымыз. Ұзаса, шартты бостандық болды. Тек қана шартты бостандық. Ұзаса Алтай бас бостандығынан шектеу болды. Себеп олар кәдімгі концлагерден қашып келген адамдар, кәдімгі сол қорлыққа шыдамай келді. Бір емес, алты адам қашып келіп отыр. Бүкіл дүние назар аударып отыр. Атажұрт еріктілерінің жазуымен, сызуымен бүкіл әлем ақпараты қастер мен мұрагерді жазып, көріп, біліп, бүкіл әлемдік ақпараттар оны көтеріп отыр. Сондықтан әлде біреулер түсінен шошып оянғандай болып, аяқ астынан Біріккен Ұлттар Ұйымына барып қат тапсыра қалу, енді ол сөздің шыны ұят шаруа. Біз қастер мен Мұсахан, қастер Мұсахан мен мұрагер әлім келген сәттен батыс ақпаратын шуылдатып, батыстық ұйымдардың бәрінің құлағын көтеріп қойғанбыз. Олар күні бұрын бізбен күні түні хабарласып, әрбір прогресті біліп, қадағалап, не болды, не болып жатыр, тіпті ләззатқа жасалып жатқан қоқан-лоқылар, арбау, бопсалаудың барлығын біз аударып жазып жеткізіп отырдық. Біздің міндетіміз сол, кісіміз де сол, нәтижеміз де сол. Сіздерге рахмет. Жаңағы видеоларыңызды Құдай қаласа ғалым осы арызданушылардың видеосынан кейін уже шығарып қойдың ба? Болды, міне шығарып қойды. Ол да әлеуметтік резонанс. Сіздердің өстіп келіп, бізді қолдап, қастер мен мұрагерді қолдауларыңыз әрбір деңгейін біздің осы еліміз, отанымыз үшін үлкен нәтиже, үлкен еңбек. Әрдайым келіп, қолдап тұрыңыздар. Қазір біз мына жаңа бір әулеттен қанша адам дедіңіз? 22 бала болған. 22 бала. Иә, 5-еуін жіберіп, енді 17-сін ұстап отыр. Әлі түрмеде. Иә. Міне, бір әулеттен 22 адам, 5-еуі шықты, 17-сі түрмеде. Бұл енді үлкен сұмдық оқиға. Бір әулеттің өзінен. Ағайынды қанша кісінің балалары? Әрқайсысы бір-бір семьяның адамы. Бір-бір семьяның. Енді осы кісілердің ақпараттарын біз аламыз. Міне, каналды көріп тұрсыздар. Атажұрт Қазақ Үйімен ұрайтыз деп. YouTube-мізде, Facebook-мізде, Twitter-мізде сол. Біздің осы ақпараттарымызды бөлісіңіздер, өз тараптарыңыздан жазыңыздар. Мысал, қазір бұл кісілерді алып, бір ауаша мына жақта кең үлкен холл бар. Facebook-ке тікелей эфир жүргізсеңіздер, интервью алсаңыздар, өзіңіздің аудиторияларыңыз бар ғой, әрқайсыңыздың. Таныс білістеріңізге берсеңіздер, бұл енді құба-құп. Себебі Қытайдағы қазақ мәселесін осы атажұрт еріктілері патенттеп алған жоқпыз. Осы Қытайдағы қазақ мәселесін мың жазушы жазса екен деп, соларға жылап-жылап алдына барып, есігін тоздырып, жазбай қойғасын жазушыларға тиістік. Білесіздер ғой. Сөйтіп едік, басымызға бәле таптық. Білесіздер ғой. Осы Қытайдағы қазақ мәселесін неге жазбадың? Сен патриот едің ғой, қаңылтыр кеудің бар, қаңғырлаған деп ақындарға тиісіп, не деп сасып көзөндедік пе? Бірдеңе деп тағы бәлеге қалдық. Солар соны жазса біз тиіспес едік қой. Біз бұл жерде былай. Біз осыны бәріміз көтерсек дейміз де, бәріміз, яғни жұмыла көтерген жүк жеңіл. Қазір біз шырпыр етіп, жалғыз бір ұйым шырпыр етіп, үніміз кейде шығып, кейде шықпай, аяқтан жаңағы салған тұсау бар, алдыдан қазылып жатқан көр бар, арттан атылып жатқан оқ бар дегендей, сондай сұмдықтар болып жатыр. Саламағалейкум. Мына кісі, мына біздің амандығымызды, қауіпсіздігімізді 24 сағат бізді уайымдап шаш түсіп қалған. Осы Қытайдағы қазақтың мұңындап уайымын уайымдап жүрген ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкері. Атың кім еді, бауырым? Бауыржан. Бауыр, фамилияң қалай? Оның қатесін. Ұмытып қалам ғой енді. Осы бірінші кісі осы Қытайдағы қазақ үшін шаш түсіп қайғырып жүрген. Аман бол. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің бізді 24 сағат амандығымызды қадағалауға жіберген. Қытайшылдар тисіп қоя ма, Қытайдың киллерлері Серікжанды атып кете ме деп осы кісіге қорғатып қойды. Ал жақсы, онда сіздерге рахмет. Видеоларыңыз уже жарияланды. Ендеше біз арыз қабылдайық. Арызды қабылдап бола сала біз жаңа шетелдік тілші келеді, сұхбатымызды берейік, сосын шаруамызды ой түннің бір уағында тоқтатармыз.